Жаңару заман талабы. Шымкенттегі ескірген атшабар қала сыртына көшіріліп, оның орнына заманауи үлгідегі ақылды қалашық бой түзбек. Оны жеке компания өз қаржысына салып бермек. Бұндай игі бастаманы неге қолдамасқа? Қайта тақияны аспанға атып, қуану керек. Миллионды қаламыз көркейіп жатса, одан артық не керек? Атшабар төңірегіндегі алып қашпа әңгімеге қатысты зиялы қауым өкілдерінің пікірі осыған саяды. Шымкенттегі атшабар Асанбай Асқаровтың бастамасымен осыдан 40 жыл бұрын еңсеттік деген. Зиялы қауым өкілдерінің айтуынша, ипподром өз дәуіріндегі жаңа құрылыстың алды болған. Заман өзгерді, заманмен бірге талғамда жоғарылады. Ескі атшабар ойпаңдау жерде орналасқан, аттар шапқан кезде шаңға тұншығып қалады. Демек өз деңгейінде өнерлерін көрсете алмайды, дейді атбегілер. Сондықтан бұл бастама жан-жақты зерттеліп барып қабылданған шешім болса керек, дейді зиялы қауым өкілдері. Ескіні жамағанмен ол жердің мамандары айтып жатыр. Ана өзі бір ойпаңдау жерге орналасқан, аттар шапқан кезде тұншығып қалады деп жатыр. Өз дәрежесінде өздерінің өнерін көрсете алмайды деп жатыр. Сондықтан оны жазықтау кең далаға самал ұрып тұрған қырдың басына салғаны өте орынды ол. Тағы да бұл енді ескі нәрсе ғой, 70-ші жылдары салынған нәрсе. Қазір заман алға қарай кетіп қалды. Ал бүгінгі атшабарда салам деп отқан азаматтар, халықаралық стандартқа сай етіп саламыз. Ол жерде машина тұратын тұрақ болады, ол жерде аттарды ұстайтын жер болады, ол жерде ұлттық ойындарды қыз қуу, аударыспақ, дода деген барлығын жасайтын орындар сап бермекші. Ипподром үшін қажетті жер телімі де бөлінді. Аумағы 24 гектар жер Бозарықта орналасқан. Қазір нысанның жобалық сметалық құжаттары әзірленуде. Ал ескінің орны жаңа тұрғын үй кешендерімен толығады. Енді сол жерге неге үй салады деп. Ал енді ол жер бос тұруға тиіс емес қой. Үй салса ол үй алатын компания қандай компания ол? Ол жүрдің барын жүрген компания емес. Ол VAI дейтін группа осы Қазақстандағы ең алдыңғы үштік көлінетін компанияның біреуі. Елетін үй салатын, салған үйдің сапалары бүгінгі стандартқа жақын салатын азаматтар. Оның осы жерде бір екі салып көрсетіпті ол мына Нұр таста. Жұмыс қолын ашса, біздің 3-4 жылдан бері ауыстыруға күшін таппай, қаржы таппай жатсақ, соның бәрін істеп беремін деп тұрған азаматтарды қайда белінен буып, қолтығынан демеп, ары қарай көтеріп жіберудің орнына айқайлап шығарамыз. Мен түсінбеймін кейбір азаматтарды. Жаңа нысанның құрылысын BI Group компаниясы өз қаржысына салып беруді қолға алып отыр. Бұл жоба өз кезегінде халықтың баспанаға деген сұранысын қамтыса, екінші жағынан осы арқылы көптеген жұмыс орындары ашылады. Наскен Скандар, Руслан Тілеубердиев, Олжас Байтуов, жаңалықтар.